Қазақстан мен Ресей шекарасын екі жақтың әскерлері бірлесе бақылайтын болады. Кеше президент қол қойған екі ел арасындағы достық, ынтымақтастық туралы хаттаманы ратификациялау туралы заңға сәйкес келісім бойынша формалды жүйені жойып, шекара өтудегі тексерістер жылдамдату көзделіп отыр. Запастағы генерал-майор Әмірбек Төгісов бұл жобаның 4 жыл қаралып, пысықталып барып қабылданғанын айтады. Сондай-ақ экстремизмге қарсы бірлесе күресу үшін пайдалы дейді. Айтуынша, Ресейге заңсыз өтетін есірткінің 60% Қазақстан шекарасынан өтеді. Демек, ортақ шекараны бірлесе қорғағаннан отарымыз көп дейді зенеттегі генерал. Бұл шекарадан өткенде біраз азаматтарына жеңілдік болады. Дегенсің, екі шекараның информация ақпаратпен бір-біріне беріп, бір-біріне қарап отырады, сонда тез. Сонан кейін көлік өту үшін, жүк өту үшін, мал өту үшін бұл көп жеңілдік болады. Сонан кейін бұл таза жағынан, сол шекарада андамда қарым-қатынас болғанда бір қылмыс болмасын деп. Ол қылмыс болғанда оны тезірек ұстап, оны тауып алуға осындай келісім керек. Сонан кейін лабораторияда болатын шығар. Мына тәуелсіздік ескерткішінің қасында тұрмыз. Тәуелсіздік бізден кетіп қалды баяғыда. Біз қағаз жүзінде ғана, әйтпесе Ресейге біз бағыныштымыз. 90-шы Халилхан Әділханның пікірінше, кеден одағы өз жемісін Кремль үшін бере бастады. Ресей Қазақстанды отарлауда орта жолға дейін жетті дейді ол. Ресейде 150 миллион халық бар. Қазақстандық енді 15 миллион дейік. Сонда 15 миллион мен 150 миллионды салыстырғанда қайсының ара салмағы басым екені айтпай-ақ түсінікті болып тұр. Сондықтан бірлесіп қорғау деген ол жай сырт көзге ғана. Ал ары қарай тереңірек үңілсек, Ресейдің әскері басқарады деген сөз. Заңға сәйкес екі жақ қандай да бір мәселелерді бірлесе шешеді. Басымдылық жүргізетін тарап болмайды. Жалпы Қазақстан мен Ресей арасындағы шекара ұзындығы 7591 шақырымды құрайды. Бұл өзге көршілермен салыстырғанда әлдеқайда көп.